Сәлеметсіздер ме, қымбатты менің барша достарым, жазылушыларым! Мен сіздерді бүгін Sunlight Corporate, Күннің шуағы компаниясының керемет өнімі, басты өнімі, әр адамның өмірін өзгертуге мықты мүмкіндік беріп тұрған маркетинг жоспары туралы айтып бергім келіп отыр. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытып кетпеңіздер. Компания Sunlight Corporate, Күннің шуағы, өте жас компания, өте жоғары қарқынмен дамып келе жатырған компания, бәсекелестікке төтеп беріп, өзінің нарықта ойып орнын алған, қолында мықты сапалы өнімдері бар, отандық, керемет, жас, өте болашағы зор компания. Енді Sunlight Corporate компаниясының маркетинг жоспары әр адамға өмірін өзгертуге керемет құрал, керемет платформа деп мен айта аламын. Өйткені өзімнің өмірімде осы 2 жылдың ішінде, 2,5 жыл, 2,5 жылдың ішінде өте көп өзгерістер болды. Осы компанияға кездескеннен бері менің өмірім 100%-ға өзгерді деп мен шын кәдімгі шынайы ақпаратпен бөлісе алам, айта алам да. Өйткені ең алдымен адамға қажетті байлық – ол денсаулық. Сол денсаулықты мен осы компаниядан алдым деп айта аламын. Өнімдердің кереметтілігі соншалық, адамға ерекше көңіл күй сыйлайды, адамның өмірін өзгертеді, адамның көңіл күйін өзгертеді, әрқашанда күліп, қуанып жүруге себепкер болатын мықты өнімдер. Енді біздің компаниядағы маркетинг жоспар өте қарапайым. Нарықта күнбе күн қаншама компаниялар келіп жатады да, сол компанияларды таңдауда біз біраз критерийлерді білуге міндеттіміз. Ең алдымен сіздің таңдап отырған компанияңыздың артықшылығын білу керексіз да өзге компаниялардан. Желілік маркетинг саласында компанияға таңдау жасау критерийлері: бірінші, компанияның жетекшілігі, басшылығы кім да, соны білу керекпіз. Компания заңды тіркеуден өткен ба, соны білу керекпіз. Компанияның миссиясы қандай, өнімдері қандай? Қазір өнім өте көп та, бір бірін қайталайтын. Соның барлық жағын қарап, біліп, зерттеп алу керекпіз. Ең алдымен оқыту жүйесі жолға қойылған ба және маркетинг жоспары қандай? Мен өзім осы MLM индустриясында 15-20 жылға жуық менде өзімнің тәжірибем бар. Біраз компанияларда сол маркетинг жоспары қандай, осындай критерийлерін мен әрқашанда зерттеп жүремін. Енді осы компанияға кездескен кезде менің таңдаған критерийларыма бұл Күннің шуағы компаниясы бірден 100%-ға сәйкес келді. Сондықтан да мен өзім осы таңдауды жасадым. Қазіргі таңда бұл компанияда мен өте сондай өмірім өзгерді деп айта аламын. Алдыма қойған барлық мақсаттарым орындалып жатыр, Аллаға шүкіршілік. Барлық адамның да сондай алдына мақсат қойып, осындай жетістіктерге жетуге әрқайсыларыңыздың да мүмкіндіктеріңіз бар. Енді компанияның жетекшісі, жалғыз құрылтайшысы Касейінова Сәуле Басенқызы. Сәуле Басенқызының MLM саласында 20 жылдан астам уақыт тәжірибесі бар. Осы уақыт ішінде мыңдаған пікірлес адамдардан тұратын команда құра білді. Сол себепті де Сәуле Басенқызының осы салада өте сыйлы, құрметті әрі білікті кәсіп иесі болып саналады. Компанияның мақсаты. Компанияның мақсаты: Сәуле Басенқызы ел үшін өте қиын кезеңде осы компанияны құрды. Бұл да біздің президентіміздің өте сондай батырлығының, көрегенділігінің белгісі деп білеміз. Сонау қиын уақытта, халықтың басына қиын күн туып жатырған кезде, ковид пандемия болып жатырған кезде, халық есінен танып, сондай бір қиын уақытта біздің компания құрылды. 2020 жылдың 8 тамызында компания құрылды. Ол сол уақытта құрылды. Енді Сәуле Басенқызы ел үшін қиын кезеңде қарапайым халыққа қаржылай жағдай жасау мүмкіндігін беру үшін осы компанияны құрды. Ол көшбасшы ретінде серіктестердің мүдделерін қорғайды, оларды бірінші орынға қояды, сондай ақ компанияның мүдделерін де ұмытпайды. Біз ағымдағы тенденцияларды ескере отырып, Тиімді маркетинг жоспарын, сапалы өнім мен бизнес құралдарды халыққа ұсына білді компанияның президенті және ынтымақтастықты өзара тиімді етуге енді көп жағдайларды жасаған. Біздің компанияда өте осындай серіктестеріміздің, клиенттеріміздің мүдделері қорғалған, ынтымақтастық, ауызбіршілік орын алған, сондай ынтымағы жарасқан керемет компания, керемет ұжым деп мен мақтанышпен айта аламын. Енді Sunlight Corporate компаниясының маркетинг жоспары сіздің бизнесіңізге жаңа перспективаларды ашады. Sunlight Corporate маркетинг жоспары — бинар қосылған классика. Бонустар апталық, айлық және қосымша премиялар, сыйлықтар бар. Маркетинг жоспар сізге бастапқы кезде екі ақ адаммен, өзіңіз секілді алдында жоспары бар мықты екі адаммен ақ үлкен команда құруға, өміріңізді өзгертуге мүмкіндік беретін керемет платформа. Жеке бизнес, үлкен бизнес құра аласыз да, екі ғана өзіңіз секілді мықты партнермен үлкен бизнес құра аласыз. Таңдауға төрт түрлі пакет береді. Біздің компанияда төрт ақ түрлі пакет бар. Бірінші пакет клиенттік пакет деп аталады. Ол 23 500 теңге тұрады. Сол 23 500 теңгеге сіз бір ғана бір өнім алып, өзіңіздің бизнесіңізді бастай аласыз. Көптеген адамдар маған сұрақ қойып жатады, сіздердің компанияларыңызда тіркелу қанша деп. Біздің компанияда тіркелу тегін. Тек бізде осындай төрт түрлі пакет бар. Бірінші пакет партнер клиенттік пакет 23 500 теңге тұрады. Сіз оған бір өнім аласыз таңдаған, саумал және сұлы өнімдері. Өзіңіз таңдаған бір өніміңізді таңдайсыз да, ол 50 балл береді. Екінші пакет партнерлық пакет деп аталады. Оған 47 мың теңге тұрады бағасы. Сіз таңдаған екі өніміңізді аласыз. Сол екі өнім сізге 100 балл береді. Үшінші үлкен пакет деп аталады. Ол 235 мың теңге тұрады. Оған сіз 10 өнім аласыз таңдаған, ол сізге 500 балл береді. Және ең үлкен біздің компаниядағы бизнес пакет деп аталады. Ол 470 мың теңге тұрады. Сіз сол 470 мың теңгеге 20 өнім аласыз таңдаған. Сіздің қолыңызда өзіңіздің мини складыңыз болады. Бұл жұмыс жасауға өте қажет. Сондықтан мен ылғи да барлық түсіндірген кезде барлық адамдарға осы үлкен екі пакетті таңдағандарын қалаймын, өйткені сіздердің қолдарыңызда өздеріңіздің мини складтарыңыз болады да, өте жұмыс жасауға және күнбе күн өздеріңіздің отбасыларыңызбен пайдалануға өте керемет бизнес пакеттер бұлар. Сол 470 мың теңгеге сіз 20 өнім аласыз, ол сізге 1000 балл береді да. Енді біздің компанияда 5 түрлі табыстың көзі бар. Бірінші табыстың көзі рекрут бонус деп аталады. Яғни сіз осы мүмкіндікті бергеніңіз үшін, адам шақырғаныңыз үшін компанияға компанияға компания сізге рекрут бонус төлейді. Рекрут бонус бізде егер де сіз клиенттік пакетке адамды шақыратын болсаңыз, 3525 теңге төленеді. Партнерлық пакетке адам шақыратын болсаңыз, 7050 теңге бонус төленеді. Ал егер де сіз бизнес үлкен пакетке адам шақыратын болсаңыз, 235 мың теңгеге сізге 35 250 теңге бонус төленеді. Және бизнес пакетке адам шақырсаңыз, ең үлкен пакетке 94 мың теңге бір рет қана сол адамдарға төленетін. Бұл әр адамға төленетін рекрут бонус та. Біздің компанияның ең керемет артықшылығы: көптеген компанияларда рекрут бонус, адам шақырғаныңыз үшін төленетін бонус балдардан төленеді, ал біздің компанияда теңгеден төленеді, яғни сатып алынған пакеттің 15-20% теңгесінен төленеді. Сол кезде қомақты осындай бонустар төленіп тұр да. Енді айырмашылығын айтып кететін болсам, мысалға, 100 BV-дің 15%-і 15 BV болады. Ол 15 BV-ді біздің әр компанияда өзінің ішкі балының несі болады да, ақшасының көлемі болады. Бізде бір балл 300 теңгемен теңестірілген, яғни 15 BV-ді 300 теңгеге төлей көбейтетін болсақ, 4500 теңге төленеді. Ал біздің компанияда теңгеден алынған пакеттің суммасынан төленгендіктен, 7050 теңге бонус төленіп тұр да. Ал егер де 1000 BV-дан несін, айырмашылығын көрсететін болсам, онда 1000 BV-дің 20%-ы 200 BV болады. Оны 300 теңгеге көбейтетін болсақ, 60 мың теңге бонус төленеді, егер де балдан төленген кезде, BV-дан да. Ал біздің компанияда алынған пакеттің суммасынан теңгеден төленіп тұр, сондықтан 94 мың теңге бонус төленіп тұр. Көрдіңіз ба, айырмашылық? Мына 100 балдың айырмашылығы 2550 теңге, ал 1000 балдың айырмашылығы 34 мың теңге айырмашылық беріп тұр. Қандай керемет мүмкіндік, өте үлкен айырмашылық та. Енді клиент пакет алған адамдар командалық, бізде айтып отырмын ғой, бірінші рекрут бонус за приглашение, адам шақырған үшін, екінші командалық бонус. Ол командалық бонусты клиенттер ала алмайды, мына оны алады тек партнерлар. 47 мың теңге, 235 мың, 470 мың теңге пакет алған адамдар бірден командалық бонусты ала бастайды да. Яғни бұл да ешқандай қорқыныш емес. Сол клиент пакетті алған адам тағы да бір өнім алып, клиенттік пакетін бизнестік партнерлық пакетке толықтырып, компанияның беріп тұрған барлық бес бонусын да алуға мүмкіндігі бар. Енді командалық бонусты айтып кеттім жаңа, партнер, вип партнер, бизнес партнерлар ала алады да. Екінші, өзіңіздің партнеріңізді өзіңіздің тұрған жағыңызға тіркейсіз да, өзіңіздің позицияңызға. Енді бізде үшінші табыстың көзі бинарный бонус дейміз. Командалық бонус түсінікті ғой да, 10 пайыз бен 20% аралығында сіздің бонус статусыңызға байланысты төленеді. Үшінші табыстың көзі бинарный бонус деп аталады, чек от чека деп аталады, чектен кейінгі төленетін чек. Ол да команданың бинарный бонустарынан үш деңгейден төленеді: бірінші деңгейден 10%, екінші деңгейден 10%, үшінші деңгейден 20% да. Осындай чек от чека үшінші табыстың көзі төленеді. Төртінші табыстың көзі бізде ол сыйлықтар деп аталады. Бізде сыйлықтар өте, компания өте жомарт компания, сыйлықтарды өте көп төленеді да бізде, біздің компанияда. Егер де сіз 3 айдың ішінде вип менеджер статусын жабатын болсаңыз, компания сізге қаржылай 60 мың теңге немесе смартфон сыйлыққа береді да. Егер де сіз бір жылдың ішінде бірінші дәрежелі лидер статусын жабатын болсаңыз, жылы аймақтарға, жаркие страны, жылы аймақтарға сізге жолдама, тегін жолдама беріледі. Бізде, біздің компанияда осы 2 жылдың ішінде екі тур. Бірінші тур біздер барып келдік былтыр сентябрь айында түрік мемлекетіне, биыл екінші тур наурыз айында барып келді, Біріккен Араб Әмірліктері елдеріне барып демалып қайтты компания. Бір аптаға демалыс путевка беріледі да компаниядан. Және де екінші дәрежелі лидер статусын жапқан кезде 1500 BV ақшалай сыйлық беріледі, ол 450 мың теңге. Және де ең үлкен, біздің компаниядағы ең үлкен статус бір бренд амбассадор. Барлығымыз да сол бренд амбассадор боламыз деп, сол мақсатта жұмыс жасап жатырмыз. Сол бренд амбассадор болған кезде компания 1% дүниежүзілік тауар айналымынан сіздерге үлкен жаңағы пирогтың бөлшегі дейміз, үлкен үлкен ақша ол да. Және де бір 15 күн лидерский каникул дейміз. Үшінші, бізде енді бесінші табыстың көзі активациялық бонустар деп аталады. Активациялық бонус енді ол көптеген компанияларда активациялық бонусты сіз жасауға міндеттісіз да, өйткені сіз командалық бонусыңызды алу үшін алдын ала сол активациялық бонусты сіз ай сайын жасауға міндеттісіз. Ал біздің компанияда активациялық бонустың өзі қосымша бесінші табыстың көзі болып табылады. Яғни біздің компанияда 5%, 5% активациялық бонустан ақша төленеді. Бірінші пайыздан, бірінші деңгейден 5 деңгейден төленеді. Бірінші деңгейден 15% төленеді, екінші деңгейден 12% төленеді, үшінші деңгейден 10% төленеді, төртінші деңгейден 5% төленеді, бесінші деңгейден 5% төленеді. Яғни 5 деңгейден компания сізге активациялық бонустан да табыстың көзін төлейді. Және де сіз өзіңізге бізде міндетті және міндетсіз табыс активациялық бонус бар. Егер де сіз өзіңіз 90 мың теңге ақшаға бонус таппай, сізге компания міндеттемейді бонус, активациялық бонус жаса деп. Сіз 90 мың теңге бонус алған кезде компания сізге бір ғана өнім ал деп сізге компания міндет береді. Яғни сіз бірінші кезде компанияға тіркелген кезде 23 500 теңгеге алсаңыз өнімді, енді екінші активациялық, сіз екінші қайтара өзіңізге активация жасайтын болсаңыз, ол кезде сіз 21 400 теңгеге аласыз және 5% кэш бонус өзіңіздің кошелегіңізге қайтып келеді. Көрдіңіз ба, біздің маркетинг өте қарапайым, өте жұмсақ, өте жомарт маркетинг жоспар. Үйде отырып бала тәрбиелеп отырған, кішкентай баласын күтіп отырған жас аналар да, пенсия, зейнеткерлікке жеткен, зейнеткер жасындағы біздің ата әжелеріміз да, орта жастағы орта буын да жұмыс жасап жүрген қосымша табыстың көзі. Осылай керемет өнімдерді барлық жан жақтарыңызға ұсына отырып, маркетинг жоспарды ұсына отырып, сіздер қосымша табыстың көзін табуларыңызға болады. Өте қарапайым, ақшалы, жомарт маркетинг жоспар. Осы маркетинг жоспарды енді кез келгендеріңіздің пайдаланып, өмірлеріңізді өзгертуге мүмкіндіктеріңіз бар. Айтып отырмын, менің өмірімде осы компанияға кездескеннен бері өте көп өзгерістер болуда. Ең алдымен біздің компанияның қолындағы сапалы өнім, эксклюзивті сапалы өнім, мемлекеттің мақтаныш өнімдері, бренд өнімдер, әр адамға қажет өнімдер, саумал және сұлы өнімдері. Біздің өнімдеріміз пайдаланған адамға тек қана оң пайдасын береді. Нағыз клетканың тамағы, нағыз клетканың қорегі. Біздің осы өнімдерімізді, мысалға саумалымызды, біз барлық адамдардың категорияларына ішуге кеңес береміз. Жас босанған аналар да, бала көтерген, көтеріп жүрген аналар да, кішкентай өмірге енді ғана келіп жатырған шақалақ сәбилеріміз де, барлық енді еңбектеген баладан еңкейген кәрияға дейін біздің саумалды ішуге барлық адамдарға біз кеңес береміз. Неге? Өйткені иммунитет қазір ешкімде жоқ. Біздің өнімдерді ішкен кезде біздің иммунитетіміз көтеріледі. Біздің өнімдеріміз өте сапалы, бізге керемет көңіл күй сыйлайды, бізге керемет энергия береді. Әрқашанда жүрегімізді ашып, көзіміз жанып, барлық адамдарға біз керемет денсаулықты ұсынамыз, керемет қаржылай қосымша табыстың көзін ұсынамыз. Сондықтан да біз әр уақытта барлық адамдарға шынайылықпен жүрегімізді ашып, осы аузымызды ашсақ, ар жағымызда көмекейіміз көрініп тұрады дегендей, шынайы ақпаратты ұсынудан күн демей, түн демей, қай жерде отырсақ та біз ешқашан да шаршамаймыз. Керісінше, осы өнімді пайдаланып, осы маркетинг жоспарды пайдаланып, денсаулықтарын дұрыстап, өмірлерін өзгертсе екен деген бізде шынайы, шын пейіл бар, шын кәдімгі шынайы ақпаратымызды біз барлық адамдарға әрқашанда шынайылықпен ұсына білеміз. Сондықтан да баршаңызға зор денсаулық тілейміз. Әр шаңырақта күннің көзі күліп тұрса, әр шаңырақта денсаулық болатын болса, әрқашанда біздің өнімдер, біздің маркетинг жоспарымыз ұзақ өмір сүруіміздің, біздің сапалы өмір сүруіміздің кепілі деп мен шынайылықпен айта аламын. Тыңдағандарыңызға көптен көп рахмет. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытып кетпеңіздер. Және де сұрақтарыңыз болса, жазып қойыңыздар. Мен әр уақытта сіздердің сұрақтарыңызға жауап беруге дайынмын. Күндеріңіз сәтті болсын, өмірлеріңіз мәнді, мағыналы болсын, денсаулықтарыңыз мықты болып, жан жақтарыңыз тегіс аман болып, Алла тағала әрқашанда өмірдің бар жақсылығын, қызығын көріп, шат шадыман, қуанышты, Бақытты, бақ дәулетті өмір кешулеріңізге шын жүрегімнен тілекшімін. Баршаңызға сәттілік тілеймін.